Қалада жол ережесін бақылайтын камералар көбейгелі айыппұл арқалаған жүргізушілердің саны да артқан. Тек соңғы екі айдың өзінде бейнебақылаулар ереже бұзғандарға 1 миллиард 300 миллион теңгенің айыппұлын тіркепті. Алайда жылдамдықты асырып жүйткіп жүрген жүргізушілер өздерінің атында айыппұл барынан бейхабар. Сол көп жүргізушілердің бірі Гунари. Ол мойнындағы айыппұлын халыққа қызмет көрсету орталығына келгенде бірақ білді. Бүгін мен халыққа қызмет көрсету орталығына өзімнің жаңа жұмыстарым бойынша келдім, пропискаға тұрған. Бірақ ол жердегі қызметкерлер маған өзімнің жол жүру ережесін бұзғаным үшін штрафтарым бар немесе жоқ екенін электронды портал арқылы білуге болады деп айтты. Сондықтан мен өзім жағы данныйларымды белгілеп, штрафтарымды көрдім, осы жерден төледім, өте ыңғайлы екен. Қай күні, қай жерде, қанша теңге екендігін барлығын осы порталдан көруге болады екен. Қаладағы жеті орталықтың бәрі жол ережесін бұзған туралы ақпарат беретін орынмен жабдықталған. Бұдан былай жол ережесін бұзған жүргізушілер айыппұлды халыққа қызмет көрсету орталықтарында төлейтін болды. Қызмет көрсету орталықта өз жұмысын атқарып жатқан біздің жол полиция қызметкері салынған айыппұлды сол цонның ішінде, цон деп сөйлейміз, цонның ішінде әрбір азаматтың салынған айыппұлын сол жерден анықтап біліп, керекті нақты ақпарат беріп, оның үстіне жаңағы сол азамат өз айыппұлын өтейтін болса, өтейтін жағдайда сол айыппұлды қабылдап, сол сон жаңағы орталықтың ішінен шықпай-ақ, соның бәрін бітіретін жағдай жасалған. Бұл біріншіден тұрғындар үшін өте ыңғайлы. Бұрынғыдай жол полициясы басқармасына барып, ұзын сонар кезекке тұрмайды. Екіншіден халыққа қызмет көрсету орталықтарының жұмыстары жетілдіру үстінде, дейді осындағы мамандар. Штраф штурп проверить. Айыппұлдың бар жоқ екенін білу үшін техпаспорт немесе жүргізуші куәлігі болса жеткілікті. Көп адамдар өздерінің жол ережесін бұзған, бізге басқа жұмыстармен келгенде бірақ біліп жатады. Бұған қоса халыққа қызмет көрсету орталығының ғимаратында орнатылған терминалдар арқылы да айыппұл төлеу мүмкіндігі қарастырылған. Сондай-ақ кез келген адам электронды үкімет порталы арқылы да өзінің атында қарыз немесе қанша айыппұлы бар екенін де біле алады. Ал соңғы екі айдағы бейнебақылау арқылы жазылған миллиардтан астам айыппұлдың тек 126 миллионы ғана төленіпті. Ал май қызметкерлерінің алдағы уақытта бейнебақылау бекеттерін көбейтеміз деген сөзін ескерсек, қаладағы 500 000 көліктің көбі абайламаса айыппұл арқалауы мүмкін. Әмір Болат Құсайынұлы, Ялқынжан Әшімжанов, Алматы телеарнасы.